Ел бойынша тамыз айының 2-ші жексенбісі құрылышылар күні аталып өтеді. Облыстың дамуына үлес қосқан құрылышының еңбек жолы жайлы тілшіміз Бақыт Нұр Бейсенбай баяндайды. Құрылыс индустриясы экономиканың негізгі іргетасы. Кез келген елдің экономикалық күш-қуаты мен әлеуметтік тұрақтылығы құрылыс саласының дамуымен тікелей байланысты. Өңірдің құрылыс саласына өлшеусіз үлес қосып келе жатқан жанның бірі Дәулет Мұстафин 1976 жылы қазіргі Торайғыров университетін құрылысшы мамандығы бойынша тәмамдаған. Оқу бітірген соң туған өлкесі Май ауданында еңбек жолын бастапты. 76-да оқу бітіргеннен кейін ең бірінші бастағанда мен ауданда Көктөбеде бастадым. Аудандық коммуналды шаруашылық деген бар ғой, сонда мастерліктен бастадым. Одан кейін банкте істедім, главный инженер болып. 86-тан бастап, уже құрылысқа қайтадым, құрылыс саласына көштім. Содан бері міне 40 жылдан асып өтіп барады. Павлодар қаласына 1997 жылы табан тіреген. Сол уақытта құрылыс бөлімінің бас маманы, басқарма басшысы қызметінде болған. Бүгінде басқарманың бас инженері болып жұмыс атқаруда. Аудан орталықтарындағы ауруханалар, мектептер мен мемлекеттік мекемелердің бой көтеруінде құрылысшының еңбегі зор. Сол құрылыста міне қазір біз достықта 5-ші үй салып жатырмыз, 23-ші үй салып жатырмыз. Содан кейін мына Катаев көшесінде әкімшілік ғимаратын салып отырмыз. Содан кейін былтыр мына Затонда Алибаев атындағы 150 мектеп тапсырдық. Қазір міне Сарыарқада 650 орындық мектеп салып жатырмыз. Онда енді биыл тапсырамыз деген ойымыз бар. Бас инженердің айтуынша, құрылыс мердігерлік компаниясы салған көп қабатты үйлерге тұрғындардың арызы жоқ. Болған жағдайда бекітілген жөндеу бригадасы бірден көмектесетінін жеткізді. Сондай-ақ құрылыс саласының қызметкерлерін мерекемен құттықтады. Бүгінгі құрылысты күнімен әріптестерімізді құттықтаймыз. Біздің салған үйлерге келген тұрған тұрғындарға үйлер құтты болсын дейміз. Қазірдің өзінде жаңадан салынып жатқан құрылыс нысандары көп. Құрылысшылардың негізгі мақсаты – халық тұрмысын жақсартып, қала келбетін көркейту. Бақыт Нұр Бейсенбай, Юрий Белевский, Ертіс Ақпарат.